6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Әдел, балам, тұра ғой. Қалай, сабағың бәрі дұрыс па? Иә, бәрі дұрыс. Дұрыс болса жақсы екен. Онда сен тұра ғой, жуынып ал, ал біз сені ас үйде күтеміз. Жарайды. Көңіл күйім керемет. Тобымыз күннен күнге дамып келе жатыр. Барлық қиындықтар артта қалды. Достарым, көмекке асығайық. Адамна жасымайық, жасылық жасайық. Достарым, болайық мейірімді, болайық айырымды, жасылық жасайық. Балалық балдырымды, жасылық жасығым тұл. Өлкенге құрмет көрсету әдебінде, күшіге ізеті жан бол достарым. Достарым, көмекке асығайық, адамнан жасымайық, жақсылық жасайық. Достарым, болайық мейірімді, болайық қайырымды, жақсылық жасайық. Балам, келе ғой, отыра ғой. Жарайды. Әділ, таңға асың дайын. Рахмет, анашым. Ас болсын. Балам, сен өзің тамақтанып, Леоны аш қалдырып жүрген жоқсың ба? Жоға, әке. Досымды ұмытпаймын ғой. Жаңа ғана тамағын салып келдім. Өй, жон, сол ақылтайым. Менің балам өзіме тартқан ақылды ғой. Әкесіне тартқан деңіз. Ой, қойыңыздаршы. Екеуіңізге де тартқан ақылдымын. Жаным сол. Бүгін менің көңіл күйімді ешкім құрта алмайды. Раушан, қантты бере салшы. Сен Әділге соңғы жаңалықты айттың ба? Қандай жаңалық? Асықпай тамағын ішіп алсын, енді айтамыз ғой. Не қылған жаңалық айтыңыздаршы? Балам, менің жұмысымның ауысуына байланысты, біз басқа қалаға көшетін болдық. Бүгін кесінші менің үйіме келу керек еді ғой. Неге кешігіп жатыр екен? Сабаққа кешігетін болдық қой. Балаларға енді не деп айтамын? Бәрін бастап алып, орта жолдан кетіп қалған қалай болар екен? Олар мен түсінеді ме? Балам, саған Мажан хабарласып жатыр ғой. Хабарласа берсін. Әділ, сен мектепке барып, достарыңмен қоштасып қайтсаңшы. Мені кеткің келмейді. Түсінем. Бірақ сен де бізді түсінші. Әкеңнің жұмысы басқа қалаға ауысып жатыр. Біз енді бармасақ болмайды ғой.
Оны түсіндірмін ғой. Сіздерге еріңіп жатқан жоқпын. Тек достарымды қимаймын. Мен шықпаймын, өзің бара бер. Балам, көңіліңді түсіріп жата бермей, мектепке барып қайт. Достарыңа бәрін түсіндір. Дос деген бәрін түсінеді ғой. Жарайды, анашым. Ақылыңнан айналдың. Бәріміз толы жиналдық па? Иә. Олай болса, жиналысымызды бастаймыз. Бүгін өздеріңіз білесіздер, 5-ші сынып пен 11-ші сынып арасында тестілеу өтеді. Үздік мектеп болғандықтан, біз осы атақты сақтап қалуымыз керек. Қазір жарты сағаттан кейін тексеруші келеді. Бұл тестілеудің қаншалықты маңызды екенін оқушыларға жеткізіңіздер. Қаламыздың ең үздік мектебі болғандықтан, оқушылар да ең үздік баға алулары тиіс. Түсінікті ғой? Иә. Yeah. Барлықтарыңызға сәттілік. Ой, қорқытайын десем, қорқпайсың ғой? Қалайсың? Неге шықпай қойдың? Жақсы, бара бер дедім ғой. Шығатынды қайдан білдің? Білген жоқпын. Үміттеніп отырдым. Шай ойнап ойта салған шығар деп ойладым. Тоқташ. Неге көңіл күйің жоқ? Бәрі жақсы. Шынымен бе? Досың ешің жасырып тұрған жоқсың ба? Шындығында айтсам ба екен? Әлде жоқ. Сабақтан кейін айтайын. Көңіл күйін түсірмей қояйын. Жоқ, бәрі дұрыс деймін. Айтпақшы, бүгін мектепте тестілеу болатын еді ғой, дайындалдың ба? Иә, дайындалдым. Онда маған көмектесесің ғой, иә? Әрине, саған көмектеспегенде кімге көмектесемін, досым? Рахмет, досым, сен болмағанда қайтер едім. Балалар, тынышталамыз. Бүгін бізде маңызды тестілеу болады. Үш сабақтан тапсырасыздар. Жақсылап ойланып жауап беріңіздер. Егер де кімде кім үш сабақтан да екі алатын болса, басқа мектепке ауысады. Бірақ менің ойымша біздің сыныпта ондай оқушылар жоқ. Солай ғой, иә? Иә. Ал олай болса, сәттілік, жақсылап тапсырыңдар. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер. Рамыз балар. Отырыңдар. Сіз шыға тұрыңыз. Ал оқушылар, на бүгінгі дейін сендерің алған білімдеріңнің нәтижесін көрсететін күн туды. Сендерің мектептерің қаламыздағы ең үздік мектептердің қатарында. Сондықтан да соған сай болу үшін ең жоғарғы көрсеткіштегі бағаға ие болып, біліміміздің нәтижесін көрсетуіміз керек. Ендеше бір-біріңнен көшірмей, тез сұрақтарын мұқият оқып, дұрыс жауап беруге тырысыңдар. Жарай ма? Жарай. Ал сәттілік ендеше. Достарым, көмекке асығайым, адамнан жасымайым, жасылық жасайым. Достарым, болайық мейірімді, болайық қайырымды, жасылық жасайым. Балалық, балалық.
көрсетуді бүнде күшіге үзеті жан болдысын. Достарым, көмекке асығайым, адамын жасымайым, жақсылық жасайым. Достарым, болайық мейірімді, болайық қайырымды, жақсылық жасайым.
Әділ, мұнда да келмеді ме? Үйіне барып, дем алып алсын. Ертең көңіл күйі жақсы болып келетін шығар. Бүгін оны маза алмай қояйық. Жарайды. Мына штабты жинап ретке келтіру керек еді. Иә. Бірақ тек жинастырып қана қоймай, әдемілеп безендіру керек. Одан да былай істейік. Бір күн тамақ жемей, сол тамақтың ақшасына осы жерді безендіретін заттар алайық. Иә, Алмас дұрыс айтады. Бірақ мен тамақ алып қойдым ғой. Мен де. Онда ақшаны біз жинайық. Сендер барып сатып әкеліңдер. Жарайды. Бірақ байқаңдар, жоғалтып алып жүрмеңдер. Әйгерім, уайымдама. Бәрін алып келеміз. Жарайды. Онда бұлай істейік. Мынаны осы маңайдағы адамдарға таратып шығайық. Сен телефон қоңырауларына жауап бересің. Тапсырыстарды қабылдап, бізге айтып отырасың. Ал біз өзара шешіп бөліп аламыз. Жарайды. Онда біз тезірек ақшаны жинай берейік те, жас екеуміз кете берейік. О, жаңа көшеде бірнешеу таратып едім, содан шығар. Ало? Я? Апа? Болт-болт қазір барамыз. Кім екен? Көршапа ғой. Осы көршапа біздің тұрақты клиентімізге айналды ғой. Кім барады? Мағжан дияс. Жо-жоқ, біз әлі көп заттар алуымыз керек. Жо-жөнеке кіріп шыға саласындар ғой? Апаның үйіне кіріп шығу, кем дегенде үш сағат болады. Қуанды-қуанды көмектесер едік, тек асығыспыз. Мағжан, чипс алып берем. Маған көп жеуге болмайды. Бары салыңдар үшінді. Жарайды. Сенің бір сөзіңе кетіп қалғандарын ес? Кетпей қайтсын. Маған да үйреніп алу керек еді. Ал, қалғандарымыз күр отырмайық. Олар келгенше, мына жерді ретке келтірейік. Барлық жұмысты тек екеуміз істеу керекпіз. Дүкенге де екеуміз барамыз. Апаға да екеуміз көмектесеміз. Айтпа. Оларға рахат штабта отырып алады да, бізге бұйрық береді. Жарайды, жүр. Дүкенге де үлгеруіміз керек. Мұңайма, Әділ, мұңайма. Қалай мұңаймайын, Лео? Сен мектепте оқымайсың ғой? Солсын мен түсінбейсің. Кіріңіз. Балам, сен бүгін мектептен ерте келдің ғой. Достарыңмен қоштасып үлгердің бе? Жоқ, айта алмадым. Неге? Бәрі көңілді жүрді. Көңілділерін бұзғын келмеді. Әділ, сен соншалықты көшкін келмей ме? Диана ашым. Жаңа достарыма қатты бауыр басып қалдым. Оларды қимаймын. Негізі бұл жұмыс әкең үшін өте маңызды еді. Бұрыннан бері армандап жүрген. Бірақ мен онымен сөйлесіп көрейін. Жоқ, сөйлесіп көрейін емес. Мен оны қалуға көндірем. Барлығы да сен үшін. Шын ба? Әкеңмен сөйлесіп көресіз бе? Әрине, батам. Рахмет, анашым. Оқасы жоқ. Онда мен мектеп жаққа барып, достарымды қуанып қайтайын. Барып қайт, бірақ кеш қалып жүрме. Ха, жарайды. Апа! Апа!
біздің келетімізді біледі. Неге есікті ашып қоймайды? Апа! Бүгін бей! Апай, біз ғой жүржылар. Сен терекентіндер ғой. Амасындар ма шырақтарым. Ой, көзім үлініп кетіп еді. Шошып ояндым ғой. Осы, апа, біз келген сайын атып шуымызды қойыншы. Шошып, нестеріміз білмей қаламыз. Жүріңдер шырақтарым. Сендерді құдайдың өзі бере салған қоймаған. Апа, қандай көмегіміз керек? Жарайды, қазір айтам. Жүр. Көмек болғанда кішкентай ғана жұмыс. Тіпті жұмыс деп атауға да болмайды. Мына кітаптарды ана сөреге апарып тізу керек. Апаларың жас емес. Кезінде осының бәрін өзіміз деп тастайтынмын. Қазір енді денсаулық сыр бере бастады. Оп-оңай жұмыс екен. Апа? Ау. Мынау қандай құмыралар? Мынаны өзім сатып алғам. Ал мынаны аталарын сыйлаған. Маған өте қымбат. Осыны көрген сайын көзіме жас алып, жүрегім ауырады. Болды, апа, жыламаңыз. Қазір бәрін тез-тез реттеп тастаймыз. Апа, барып жата беріңіз. Бізге алаңдамаңыз. Жарайт құлыным. Кішкене көзілі балайыншы. Шаршап тұрмын. Абай болыңдар құлындарым. Уайымдамаңыз, апа. Ал, кірсейік. Бізге әлі штабқа заттар алу керек. Апа. Неге сонша ұзақ созып жіберді? Тездетіп, тексеріп бермей ме екен? Білмедім, Ақмарал Жанат қызы. Бірақ уайымдамаңыз, бәрі дұрыс болады. Мұна атақты алғанымызды қайтейік. Шашым уайымнан ағарып бітетін болды. Жалпы оқушылардың дайындығы қалай? Жақсы меді? Балалар әбден дайындалып, сақыдай сай болып келді. Оның несіне уайымдайсыз? Жоқ, мені барлық сауықтан екі алу деген мүмкін емес шығар? Білмейм. Ішімде бәрі бір-бір уайым бар. Сонда балалар нашар баға алса, мектептен атақты алып қояды ма? Жоқ. Мектепке ешқандайда кесірі тимейді. Мен тек балаларды аяйын. Бәрі жақсы болады, уайымдамаңыздар. Мына кітаптар біте ме өзі? Неше қалды? Аз қалды, шыдайық. Оң кітап қалыпты. Бір түнде болшы. Қойш, уақыт жоқ. Бәрін әкел. Шаршап кеттім. Сенің дейсің бе? Көтере аласың ба? Сонда сұрайсың ау. Қане, бер әкел. Саған біртінде болып сөйдіп. Қайдан білейін? Қайдан білейін дейсі? Соң оң күтап еді ғой? Істейміз енді. Мұны апының сүйік томырасы ғой. Ата сыйлаған ба? Құрадық деген осы. Енді не істейміз? Білмеймін жас. Тезірек ұланып көрі көрік. Мүмкін селімен жабыстырып көріміз. Жарайды алып кел.
Басқа мол жоқ қой. Екеуміз бірден бүлдірмесе жүре алмаймыз ғой. Сен де бір көтер алам, көтер алам деп абай аламайсың ба? Кештірші мені. Енді апы оянып кетпесе болды. Апы оянып кетпесе болды деме. Апы оян баса, мұна құмыра желіме желімденсе, апы оны байқамай қалса, бәрі жақсы болса болды де. Е, соның бәрі болып кетсе болды. Жарайды. Алло. Ертеңе ме? Көшеңізді айтыңыз. Аққарыс 15. Жақсы сау болыңыз. Алло. Ой, Санат ағай. Топтар жинап енді өзіңіздің жұмысыңыз емес пе? Қойыңыз жазылмай. Осы Санат ағайдың іші пыспай деген. Алло. Иә. Қалайсыңдар? Ой, Әділ. Неге қайтқан жоқ па едің? Не істеп жүрсіңіз? Мен де осы топтамын ғой. Бүгін көңіл күйім жоқ болғандықтан сені келмейтін шығар деп ойлаған едік. А-а. Негізі кетіп қалған едім. Бірақ қайта келдім. Көріп тұрғандарыңдай. Енді бәрі дұрыс па? Неге көңіл күйсіз жүрдің? Таңертең әкем келіп басқа қалаға көшеміз деген. Сол үшін күнде бойы көңілсіз жүрдім. Енді не болды? Қалатын болдың ба? Иә, анашым үйге барғанда әкеңмен сөйлесіп көреміз деді. Сонда не, әлі кетіп қалуың мүмкін бе? Жоқ, анашым көндіремін деді. Уф, не болса да бізге айтсаңыз. Сенің жақын достарыңбыз ғой. Жарайды, айтпай жүрген себебім де сол ғой. Жақын достарымды ренжіткім келмеді. Бүгін күні бойы неге үндемей жүрді десем, осы екен ғой. Енді бәрі дұрыс болады. Біздің ем күннен күнге күшейіп келеді. Осылай жақсылық жасауымыз жалғастырып, ұйымды сөзбен емес, іспенді көрсетсек, барлығы жақын арада бізге көмектесетін болады. Жа-жа-жа, алға! Алға! Бұтып қалған сақты. Қане орын ағып көрек. Білмеймін. Қазір апы оянып кетсе, ұят болатын болды. Менде бір ой бар. Апаның көңіл күйін түсірмеу үшін, орнына басқа құмыра алып келіп қойсақ қалай? Сен де айта саласың ол. Мынандай құмыраны қайдан табасың? Көшенің арғы бетінде осындай заттар сататын дүкен бар. Сол жерде бар шығар. Аллах шаны қайдың оламыз. Жоқ жас. Ол балалардың ақшасы. Оған тиіспейміз. Басқа не істейміз? Ақшаны қайдың оламыз? Балалар бізді түсінер, апа бізді түсінбейді ғой. Балаларға дұрыстап түсіндіріп айтамыз. Достарымыз ғой, иә, Мағжан? Ай, білмейм, білмейм. Мағжан, болшы енді. Қазір апа келіп қалады. Жарайды. Тезек барып алып кел. Осы құмырға құсайтын құмыр ал.
Әйтпесе, апа біліп қойады. Рахмет, Мағжан. Баршы, баршы. Рахмет! Жай, қазір апаны ойат оласың. Кетші тезірік. Қалай аламыз енді. Жас, не істеп жүрсің? Не болды? Бәлінің бәрін білдіріп алып, асықпаға жүрсің ғой? Қайдан білейін, апа ойын көтпесін деп жайлап жүргенім ғой. Қайдағы жай, бігі күші кейбілаған мұғайым бір сияқты жүрсің ғой? Қой жай. Мұна ма келген құмыра? Е. Yeah. Бірақ екеуі ұқсайды екен, е? Е, yeah, ұқсайды. Мұнау енді апа. Не қылдыңдар шырақтарым? Бітірдіңдер ме? Иә, апа, бітірдік. Оо, күшті болып қапты. Рахмет жандарым. Оқасы жоқ апа, біз онда жүре берейік. Әй, мұнаның орнын ауыстырып қойғасыңдар ма? Өй, аталарың сыйлығы қайда? Апа, біз қазір сізге бәрін түсіндіреміз. Көрген сайын көзіме жас келіп, уайымдап қалам дегенге әті істедіңдер ме? Ой, жандарым сол. Басқа құмыра сатып алудың қажеті қаншет, әуірі болып. Апа, осы құмыраға қарап, бізді есіңізге алып, жымайып тұрсын дедік. Қосаңшы. Дейтір бүгінге. Жылар өтірі айтпау керек. Апа, кітаптарды жинап жатып, құмыраңызды байқамасындыр болдық. Сосын көңіл кейіңіз түспесін деп, орнына басқасын алып бердік. Кешіріңізші бізді. Ой, жандарым сол. Алтындарым сол. Сендердің ақылдарыңнан айналдым. Ойбай-ау, бір нәрсеге болар ренжімеймін ғой. Ой, құлындарым сол. Әй, деген мен, енді мен соған қараған сайын, мұна екеуіңнің сүйкімді түрлерің көз алдыма келеді. Жарайды ба, біз онда кете берейік, е? Шай ішпейсіңдер ме? А, жоқ, апа, біздің әлі жұмыстарымыз бар. Келесіде келерміз. Жарайт құлыншақтарым. Сау болыңыз. Сау болыңдар. Бұлай жасайық. Біз көбейдік, жұмыста жақсы жүріп жатыр. Енді өзіміз ғана түсінетін алфавит құрастырайық. Қалай сонда? Өзіміз ғана түсінетін сөздер мен іс-қимылдар. Кез келген мықты ұйымның өздері ғана түсінетін таңбалары болады ғой. О, сөйтейік. Қараңдар. Мысал мынау, мен сені жақсы көрем деген болсын. Жақсы екен, бірақ оны қай жерде қолданбақшысың? Мысалы, арамыздағы біреу мақтауға тұрарлық жақсылық жасағанда соған көрсетеміз. Онда мынау келістік дегенді білдірсін. Тамаша. А, Алмас, ертең футбол ойнаймыз ба? О, қазір штабты безендіреміз. Серілер келді. Қазір емес. Не болып қалды? Кешіріңдер, біз ақшаны құрып тастадық. Иә. Yeah. Қайда, не үшін? Біз апа көмектесіп жатып, сүйекті вазасын сындырып алдық. Сосын орнына басқасын алып бердік. Кешіріңдер. Жарайды, ештеңе етпес. Бір күндік тамағымыздың ақшасы үшін ренжіспейміз ғой. Онда сендер сол үшін штабты толықта жинап шығасыңдар. Жарайды.
Кім ол? Қас. Ауы? Я Назгүл апай. Назгүл апай қо. Тестілудің бағасы шықты ма? Ауы? Мен апыстан 58 ұпай алдым ба? Ағай. Мен че? Мен че? Мен. Ал ба барша? Мағжан 50. О. Диас 48. О. Сосын? Алмас. Қанша? 48. Мен че мен? Жандос 60. Әділ түсір, әділ, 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 әділ. Әділ 11. А? Жарайды, сау болыңыз. Бүгін бізде маңызды тестілеу болады. Үш сабақтан тапсырасыздар. Жақсылап ойлам жауап беріңіздер. Егер де кім де кім үш сабақтан да ек алатын болса, басқа мектепке ауысады. Әділ, уайымдама. Бәріміз жабып сұрап көреміз. Сені басқа жаққа жібермейміз. Я. Негізі бұл жұмыс әкең үшін өте маңызды еді. Бұрыннан бері армандап жүрген. Жоқ. Мектепнен кетем. Әділ. Жоқ, керек емес. Сау болыңдар. Барлық үшін рахмет. Отағасы. Ау. Мүмкін басқа қалаға. Әке, қашан кетеміз? Ертең таңертең кетеміз, балам. Ақылыңнан айналдым. Іше ғой. Ата-ананы тыңдау біздің міндетіміз. Олар бізді дүниеге әкелді, өсірді. Бізге не жақсы, не жаман екенін солардың артық ешкім білмейді. Осы нәрселерді мен де бүгін ғана түсіндім. Мағжан, сөйлесейкш. Уақытым жоқ. Өтінем. Мағжан, өткендегі әрекетін үшін кешірім сұрайым. Мен телефон түсіндірамын деп ойламадым. Шынды айтсам, сен қатты көңілім қалды. Сені бұзық, әрі қаты кезде боладым. Мағжан, мен шынмен де өкінемін. Сол бір топ үшін қатты қыз баланып кеттім. Әйтпесе, сендерге арам ойым жоқ. Сендерді Әділге тықапты ғой, ә? Кешірім сұрағыңды айтын. Әлі де бізге үштесіп тұрсың ғой. Жай сұрағаның ғой. Неге бірден ашуланасың, кетші достасайық. Егер достассам, тобымызға қиянат жасағандай боламын ба? Марлен бізге қанша кедергі жасады. Әрі дайым аяғымыздың шалды. Оны осылай оңайшылықпен кешіре салсам, мұнда әрекетін қайталай беруінді тоқтатпайтын шығар. Мүмкін басқа ойлағаны бар шығар. Менің орнымда әділ болса не істер еді? Мағжан, ойлан. Жарайды. Иә, әділді тура осылай істейтін еді. Эх, әділ, әрдейін біз үшін парасатты шешім қабылдап өрген. Сен нағыз қаһарман екенсің. Адамын жасымайық, жақсылық жасайық.